Казминералс кәсіпорны кенді ашық үлгіде және азғантай шығынмен игеретін әлеуеті мықты мыс өндіруші компания. Абай облысы Аягөз ауданының Ақтоғай кенті аумағында орналасқан өндіріс орны 3500 адамды жұмыспен қамтып отыр. Дайын өнім шетелге экспортталады және мыс балқыту зауытына жіберіледі. Ақтоғай ашық типтегі ірі ауқымды мыс кешені. Оксидті кеннен, катодты мыс және сульфидті кеннен мыс концентраты өндіріледі. Өндіріс орны жылына 252 мың тонна мыс өндіруге қауқарлы. Биыл алғашқы 3 айда 56 мың тоннаға жуық шикізат өндірілді. Дерменнен өткен рудамыз флотацияға түседі. Флотациядан алынған өнім соңғы концентрат есептеледі. Концентраттың құрамында 25% мыс өнімдері бар. Сол концентратымыз әрі қарай металлургиялық кәсіпорындарға жіберіліп тұрады. Өндіріс орны жас мамандар үшін бірнеше бағдарламаны іске асыруда. Оқу орындарын тәмамдаған студенттермен қоса Ақтоғай Қопа кенттерінің тұрғындары жаңа кәсіпті игеріп, жұмысқа орналаса алады. Тағылымдамадан өтетін азаматтар үшін арнайы гранттар бар. 2022 жылдың тамыз айында болған, мен тағылымгер программасы бойынша осы Казминералсқа жұмысқа түстім. Мен өз орнымды таптым деп ойлаймын, себебі менің жұмысым ол жаңа информация іздеу, әлемдегі жаңа модификацияларды іздеу, және де толықтай анализ жасау. 2021-2022 жылдары қабылданған тәлімгерлердің 80%-дан астамы еңбекке тартылған. Казминералс Ақтоғай кәсіпорны тағылымдама және қайта даярлау бағдарламалары арқылы өндіріс орнында тәжірибе жинақтап, жұмысқа орналасудың ең тиімді жолын ұсынып отыр. Тәуірбек Бузекен, Аслан Ертісбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Абай облысы.